Хабар жетсу арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса. Өңірлік басқарма басшыларының және аудан әкімдерінің орынбасарларын енді облыстық бірыңғай конкурстық комиссия тағайындайтын болады. Бұл туралы жетсу медиа ақпараттық алаңында өткен мемлекеттік қызметке кірудің жаңа ережелері тақырыбындағы баспасөз мәслихатында айтылды. Өзгертулердің негізгілері Б корпусындағы лауазымдарға конкурс өткізуге қатысты. Мәселен, жаңа нормативтік актіге сәйкес конкурстық комиссияның ең төменгі құрамы 5 адамнан 3 адамға дейін қысқарды. Үміткердің біліктілік талаптарына сәйкестігі туралы құжаттарын енді комиссия мүшелері емес персоналды басқару қызметі қарайды. Сонда яқы кандидат конкурстық іріктеу барысын аудио жазба арқылы жазып алады. Бұл өз кезеңде ашықтықты қамтамасыз етіп, сыбайлас жемқорлықтың алдын алмақ. Бұрын конкурстық іріктеуге әңгімелесуге рәсіміне тек қана осы бұқаралық ақпарат құралдары немесе депутаттар ғана қатыса алатын болса, қазір кез келген Қазақстан Республикасының азаматы осы әңгімелесуге қатысуға құқылы. Ол үшін ол осы әңгімелесуге 1-2 сағат уақыт қалған кезде конкурстық комиссияға келіп, өзінің жеке куәлігін береді. Мысалы, сіздің туған туысқаныңыз немесе бір таныстарыңыз іріктеуден өтіп жатса, әңгімелесуден өтіп жатса, сіз келіп, сол әңгімелесуге қатысып, қалай ол жауап берді, қалай болды деген сияқты соған қатысуға құқылысыз. Кеше кешкілік Жетісудың бас қаласындағы басты жеті субұрқақ іске қосылды. Көптен күткен қуаныш еді, мамырдың соңғы күні ысый бастады. Әрі жұрт карантиннен жабыға бастаған кез субұрқақтар көз қуантып, жан жадыратар күшке ие. Оразада ауыз бекітіп жүрген көпшілікте салқын судың маңына барып бір марқайып қалды. Тансантқан табиғаты дархан дала, өзен көлі сарқырап аққандара. Жүрегі Жетісудың Талдықорған киелі арман қала. Құрметті талдықорғандықтар мен қала қонақтары. Бүгін біз субұрқақтарын іске қосу маусымына орай, жер жаннаты Жетісудың орталығы Талдықорған шаһарының көркіне сән беріп, ажарын әрлендіре түскен Талдықорған қаласының әуенді субұрқақтарын іске қосамыз. Қауіпті індет екі айға созылған төтенше жағдайдан кейін тұрғындардың жабырқаған көңілін көтеру мақсатында қала билігі Жетісудың орталығындағы барлық субұрқақтарын іске қосты. Енді қала тұрғындары мен қонақтары қаланың үш жерінде әсем әуеннің ырғағымен мың бұрала билеп аққан суды тамашалай алады. Әуелеген әуен біресе атқылай, біресе саябырлай әдемі шашылған су. Айналасының аурасы керемет. Қала тұрғындары лезде көптеп жинала қалды. Субұрқақтар қалада бұрыннан бар, бірақ жаңадан ашылғандай әсер алды жұрт. Айнала тамашалап жүр. Әсіресе балалар мәз, естері шығып ойнап жүр, ересектер де риза. Қаламызға өте жақсы көңіл күй сыйлайды балаларға және қонақтарға. Карантиннің бар жоғы да білінбейді. Өте қуаныштымыз. Қаншама күн отырды енді. Балалар енді бір таза ауаға шығып, мына фонтанның мінекей осыны керемет әсем көріністерін көріп жатыр. Жақсы. Әйбет болды серуендеуге, мына демалысқа келіңіздер. Әйбет, жақсы, қуанып жатырмыз. Әсем ән тыңдап жанрахатын аламын десеңіз, мұндай субұрқақтар Талдықорғанның үш жерінде бар. Орталық алаңда, жастар саябағында және Бекен Римов атындағы драма театр алдында орналасқан. Күнделікті сағат 10-нан түнгі 22:00-ге дейін істейді. Алмат Хамит, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Хабарымызды жалғастырамыз. Шариғатымыз бойынша айт намазын жамағатпен оқу уәжіп. Алайда ертеңгі құлшылық шарасы мешіттерде жамағатпен өткізілмейді. Карантиндік жағдайға байланысты аталған рәсімді үйде орындау құптанылды. Айт намазы күн аспанға арқан бойы көтерілген сәтте оқылады. Аталған күн мұсылмандар үшін мереке болғандықтан сәресі ішілмейді. Күндіз аузы ашық болады. Осыған орай Алла елшісі ораза және құрбан айт күндері ораза ұстауға тыйым салған. Ораза айт мұқтаждарға көмектесетін, сондай ақ туған туысқа жақсылық жасайтын күн. Баршамызға мынау ертеңгі кіріп жатқан
қасиетті айт мерекесі құтты болсын. Айт намазын оқу, жалпы мұсылман адамға жұма намазы қандай парыз болса, сол сияқты міндеттелген намаз. Алайда бейілгі мынау жағдайға байланысты, індетке байланысты айт намаздары мешіттерімізде оқылмайтын болыптыр. Яғни, әркім айт намазды өзінің үйінде қосымша намаз қылып, нәфіл намаз қылып, духа намаз ретінде оқуға біз үндеп жатырмыз. Облыста үйсіз жүрген үш отбасы баспаналы болды. Олар Алагөл, Ақсу, Көксу ауданының тұрғындары. Үйгілттерін қуаныш иелеріне талдықорған өңірлік зекет қорының өкілдері табыстады. Шара ел үлесі пәтерге жобасы аясында ұйымдастырылып отыр. Айжан Берліқожанова жалғыз бастана, екі баланы өз өсіріп тәрбиелеп отыр. Осы уақытқа дейін Көксу ауданына қарасты Көксу бекетінде пәтер жалдап келген, тосыннан тартуға тосылып қалды. Жеке үй болатынына әлі де сене алар емес. Бұрында да сол Көксу ауданында тұрдым, квартирада тұратынмын. Сосын шамам жетпейді, көп квартира ауыстырдым. 4 жылдың ішінде 7-8 квартира ауыстырған күндерім болды. Сол пәтерді енді ары қарай өмірімді жалғастырсам ба деймін екі баламмен. Айнұр Обыраева 5 баланың анасы, Алакөл ауданында тұрады. Бұрын соңды жеке басында үйі болмапты. Қазіргі қуанышын сөзбен жеткізе алмайды. Бүгінгі жасап жатқан шараларыңызға мұнда бір рахмет. Көптен бері осындай үйге неге мұқтаж едік. Міне бүгін баспаналы болып, алған пәтеріміз құтты болып, ішіне малға, балаға, сырты малға тосын. Сіздерге алғысымыз шексіз. Кең болсаң, кем болмайсың. Зекет қорының өкілдері осы қағидан ұстанады. Осымен 213, 214, 215-ші баспана кілтін табыстап отыр. Ұйымдастырушылар мұқтаж отбасыларға берілетін үйдің бәрі жомарт жандардың тиындап берген ақшасын алынғанын айтады. Игілікті іске республикаға танымал жергілікті өнер иелері де куә болды. Ақжарма тілектерін арнап бата берді. Тамдарың азанды болсын, үйлерің қазанды болсын. Шаңғырақтан чап құйылып, дастарханға жұрт жеріп, ғай берген қырық шілтен осы отырған қауымды қорғап, қоршап жүрге Алла нәсіп етсін, оразадарын қабыл болсын. Аумин. Мұқтаж отбасылар бізге өздері өтініш білдіріп, жағдайларын айтады. Соның кейін біз оны сұрап келген адамға енді бере бермейміз, біз оны тексереміз. Өзіміздің осы зекет қорының зекет ТДК деген Инстаграм парақшамыз бар, Фейсбуктағы парақшаларымыз бар. Және де поштамыз да бар, бізге енді өтінішті қолма-қол әкеп білдіреді. Жалпы Талдықорған өңірі бойынша 8 зекет қоры жұмыс істейді. Онда 12 адам жұмыспен қамтылған. Республикалық деңгейде құрылған қор алдағы уақытта Батыс Қазақстан, Атырау өңірлерінде де 6 отбасыға үй сыйламақ. Медет Жұмабай, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Жаһаннан бірер ақпарат. Бүгінде әлем бойынша 5 миллион 300 мыңнан аса адам коронавирус инфекциясын жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 341 мың адам көз жұмды. Дәрігерлер 2 миллионнан аса науқасты айықтырып, қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Манила студенттері үшін кибер бітіру кеші ұйымдастырылды. Филиппин астанасында оқу ордасын бітіру рәсімдері тоқтатылған еді. Алайда сенатор Рената Каэтана университет жастары үшін ұмытылмас сәтті ерекше өткізуге мүмкіндік берді. 179 студент робот түрінде сахнаға шығып диплом алды. Құлтемір мантия киді, планшетте бітіруші бейнесі көрсетілді. Италиядағы Сицилия аралының тұрғындары Этна жанартауының атқылауына куә болды. Жанартаудағы түтін 4,5 шақырым биіктікке дейін көтеріліпті. Бірнеше сағаттан кейін оңтүстік батысқа қарай тараған. Дегенмен жанартаудың атқылауы жергілікті кәсіпорындардың жұмысына кедергі келтірмеген. Аспанның қара түтінге боялуы тіпті Катаниядағы әуежай жұмысында тоқтатпапты. Антарктида көгалдана бастады. Оған климаттың өзгеріп, күннің суы себеп, ауа температурасы жылай бастаған соң түбекте микробалдырлар көбейген. Бұл көріністі тіпті ғарыштан да байқауға болады. Антарктида ғасырлар бойы мұзды континент саналады. Дегенмен пайда болған балдырлар түбектің кейбір бөлігін жасыл түске бояды. Ғалымдардың айтуынша, бұл құбылысқа климаттың жылуы себеп. Күн ысыған соң қар еріп, балдырлардың көбеюіне қолайлы жағдай туындаған. Ғарыштан түсірілген суреттерде шамамен 1700 аймақ жап жасыл түспен боялған болып шықты. Топтаманы қаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы.
Әзірге айтар ақпаратымыз осындай, қорытынды жаңалықтарда жүздескен.